Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар. Келе жатқан жаңа жылдарыңызбен. Лайкты басып және комментарийні жазуды ұмытпаймыз, достар. Және де тіркеліңіздер. Автобус жүргізушісіне осы белгімен белгіленген жолақ бойынша жүруге рұқсат етіледі ме? Жолақ жолдың қалған бөлігінен тұтас таңбалау сызығымен бөлінген бе дейді. Егер автобус белгіленген маршрутпен жүру келе жатса, рұқсат етіледі. Балалар. Әрине, жауабы Б болады. Келесі сұраққа көшейік. Күнделікті демалыс кезеңдерін жүргізуші мынаған пайдаланады. Мұндай да сұрақ бар екен. Өзі біледі ғой, дұрыс па? Жүргізушінің қалауы бойынша. Осы учаскеде басып озуға рұқсат етілген бе? Егер де қиылысқа дейін үлгеріп кетсеңдер, ол алып озуға, онда рұқсат етіледі. Осы белгінің қолдану аймағында басып озу кезінде жүргізушіге ескерту сигналдарын қайсысын қолдануға тыйым салынады дейді. Дыбыстық сигналын тыйым салынады мұнда. Елді мекенде дыбыстық сигналмен тек қана соқтығысты алдын ала алу үшін ғана басасыздар. Жүргізуші көлік құралын алкогольді есірткі және немесе құмарлықтан массаң күйде жүргізуге әкеп соғады дейді. Енді бір сөзбен айтқанда, мұнда мас күйінде жүргізсең, онда 7 жылға жүргізу куәліктеріңізді алады және 15 әкімшілік қамауға алады. Жылдамдықты 2 есе арту автокөліктің тежеу жолын қанша есе артады? 4 есе артады. Көлік құралының ұзақ уақыт бірінші бірлеспен жылдамдық алу жанар майдың жығынына қалай әсер етеді? Бір сөзбен айтқанда, мұнда бірінші скорость дейміз ғой, коробка передачада, сонымен жүрсек бензиніміз көп кете ме, аз кете ме деген сақылы ғой мұнда сұрақ. Әрине, бізде бензин артады. Бензиніміз көп кетеді егер де бірінші передачамен ғана жүрсек. Жол жүрісіне қатысушылардың қайсысы ЖКУ кінәлі дейді. Соқтығысқа кім кінәлі дейді. Дәл қазір. Артқы көлік кінәлі. Ол автокөлік жүргізушісі. Себебі артына барып соғды, ол жаяу жүргіншіге жол берді. Дұрыс па? Көп көлік. Осы жағдайда жүргізуші дейді. Қызыл шам жанып тұр, бағдаршамда. Тоқтау сызығының алдында тоқтайды және бағдаршамның рұқсат беруші сигналын күтіп, өтпеден жүріп өтеді дейді. Жақындап келе жатқан пойыздың болмауына жоқ, мына болады, біріншісі А. Берілген белгі орнатылған жолдарда рұқсат етіледі. Жүргізіп үйренуге, артқа қарай жүруге, мопед және велосипед жүруіне, мотоциклдер жүруіне. Мотоциклмен жүруге болады бұл белгіде. Себебі мотоциклдің жылдамдығы 40-тан жоғары жүреді. Қызыл автокөлік жүргізушісі қиылыстан өтер кезде жол береді. Ал енді мынау бізде тең мағыналы қиылыс, екеуіне де жол береміз. Трамвайдың екеуіне де міне жауабымыз. Көлік құралын жүргізуді алкогольден жаңағы сұрақ қой, дәл сол. Қайталанып кеп тұр. 7 жыл 15 күн әкімшілік қамауға алады. Көп жолақты жолда жүру кезінде жүргізуші не істеуі қажет? Көп жолақты де. Үлкен жылдамдық қозғалу үшін қозғалыс жолағын ауыстырып отыр. Көршілес жолақтар бойынша қозғалып келе жатқан көлік құралдарын үнемі назар ұстау. Ескерту белгілерінің
стан қайта ауыстыру жасау дейді. Енді мынау шығар енді. Көрші жолақтағы көліктерге қарап өту керек. Әне дұрыс жауап. Осы белгі көрсетілген жолдарда жүргізіп үйренуге рұқсат етіледі ме дейді. Тыйым салынады бұндай белгіде, себебі көлік құралымен 40-тан жоғары жүруге болмайды. Бұл белгіде 40-тан төмен жүретін көліктерге жүруге тыйым салынады. Жүргізуге осы жағдай аулаға кіруге рұқсат етіледі ме? Негізі бұлай сұрақ қойылса да, осы көлікке солға бұрылуға рұқсат па деген сақалды. Кішкене қиындауды сұрақтар. Әрине рұқсат етіледі. Бір жақты жүріс жолында солға да, оңға да іргелес аймаққа кіре аласыздар. Бұрылыс кезінде артқы жетектік көліктің артқы осі сырғанап кетсе, жүргізуші қалай әрекет ету керек дейді. Бұның жауабы бізде Д болады. Жаңармай беруді біртіндеп азайту, то есть жылдамдықты кішкене сәл азайтасыздар. Рөл дөңгелегінің сырғанау бағытына қарай бұру, заносқа қарай бұрайсыздар, сонда жауабы Д болады. Берілген белгілердің қайсысы 40 км/сағат жылдамдықпен жүруге тыйым салады дейді. Так, ол бізде тек мына белгі. Үшінші. Осы белгіде сіз 50-ден жоғары жүру керексіз. Жақсы, көрсетілген белгілердің қайсы бір жақты қозғалыс жүру жолына өту деп аталады дейді. Бір жақты жүріс жолына шығу деген белгі негізі, ол бізде бір. Бұл жағдайда қай көлік құралын жүргізуші қағидаларды бұзды дейді. Енді велосипед негізі ол велосипедтен түсіп, оны сүйреу керек. Сондықтан велосипед жүргізуші деп жауап берейік. Осы жол белгісіне өткен кейін сізге қандай жылдамдықпен жүруге рұқсат етіледі дейді. Енді сұрақтың өзі былай қарасаң кішкене дұрыс емес. Қандай жылдамдықпен жүруге рұқсат етіледі? 0-ден 20-ға дейін жүруіне болады. Мұнда жаса ең жоғарғы жылдамдығыңыз қандай болады десе, онда 20 деп жауап береміз. Қазір бұл сұрақта мен 5-10 десем де ол дұрыс болып саналады. Сондықтан сұрақтың өзі кішкене дұрыс.